Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге аквариум әдісімен бөлісетін боламын. Ол үшін алдымен каналға тіркеліп кетейік. Аквариум әдісін бастауыш сыныптың барлық сабақтарында қолдануға болады. Бізге бұл әдісті жасау үшін А3 қағаз керек және ойыншық дүкенінен арнайы балық аулайтын қармақты сатып алсаңыз болады. Сосын бізге скрипка қажет болады. Түрлі түсті балықтарды интернеттен іздеп, оларды принтерден шығарып аласыз және олардың артына тапсырмаларды дайындайсыз. Мына жаңа сіздерге айтып өткендей скрипка. Енді оқушы кез келген балықты аулайды, яғни өзіне ұнаған бір балықты ұстап, оның артындағы тапсырмаға жауап береді. Ол тапсырма ағылшын тілінен, орыс тілінен өзіңіз білесіз және ол жұмбақ бола ма, есеп бола ма, оны да өзіңіз пәніңізге қарай бейімдейсіз. Неге мен бір балықты ауладым, енді оның артындағы тапсырманы сіздерге көрсетейін. Мен бұл жерде математикалық теңдеу жазған болатынмын. Келесі сабақта пайдалану үшін мен бұны әдейі карандашпен жаздым. Басқа сабақта да мен бұны өшіріп, басқа тапсырма жазатын боламын. Осылай ойын жалғаса береді. Яғни бала кез келген балықты таңдап, артындағы сұрақтарға жауап беруі қажет. Бұл оқушылар үшін өте қызықты әдіс. Сіздер де сабақтарыңызда пайдаланып көріңіздер. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып кетейік.